Оқушылар қоғамдық көліктерде тегін қатынай алады. Бастаманы Smart Атырау коммуналдық мемлекеттік мекемесі қолға алды. Ол үшін мектеп оқушыларында арнайы карточка болуы тиіс. Тақырыпты Нұрсұлтан Нұрсейіт жалғастырады. Осы уақытқа дейін автобустарда 2 мәрте, яғни мектепке барып келуге оқушылардың картасынан төлем алынбайтын, одан кейін жолақы төлеуге тура келетін. Енді жаңа заң жобасына сәйкес балалар кез келген бағытта тегін жүре алады. Жақсы, жақсы. Қуана-қуана апарамын дедім. Жақсы, өте күшті. Неге десең де, мына таксисі обнаглели, 5-ші класстағы балалардан 150 теңге алады. Ол ұят қой. 11 деген бізде совсем ана не жақта тұрамыз, Бөркен жақта. 11 автобус вообще алмайды балаларды. Потому что алмайтын сол, оларда 40 теңге дейді ғой әлгі бір демелері. Ол балалар оны күтіп тұра алмайды. Каждый раз мінеді. Ол бір үйде 5 бала оқитын бар ана көршілерімізде. Ол бал ғой ол деген. Жақсы қараймыз. Өзімде де 6 бала бар енді. Өте жақсы, өте жақсы болған. Потому что мектепке жақсы барат карточкамен бесплатный. Какой-то екі проезд. Ар жағында енді төлеу. Ол 40 теңге болса да бірталай ақша шығады. Үйде енді баленадан бармыз былай қарағанда. Өте жақсы. Баяғыдан сондайды кіргізу керек еді. Атырау қалалық мәслихатының 2015 жылғы 27 наурызындағы нөмірі 268 шешіміне сәйкес мектеп жасындағы балалар кез келген күні және кез келген бағытта тегін жүре алады деп анық жазылған. Летнее время болсын, каникулдың кезі болсын, сабақтың уақыты болсын, болмасын, оларға проездің бәрі тегін. Тек ол жерде айтып кететін бір не бар. Олар обязательно карточка алу керек. Смарт қаладан келіп, именной карточка, фотосымен, аты-жөнімен, школы бәрі көрсетілген карточкасы қолдарында болу керек. И сол карточканы тіркеу керек автобус отырғанда. Қабылданған шешім бойынша 1-2 топ мүгедектері де тегін жүреді. Ал жоғарғы оқу орындарындағы студенттерге 50% жеңілдік қарастырылған. Мекеме басшысының айтуынша, күні бүгінге дейін 33671 мектеп оқушысы және 22527 1-2 топ мүгедектері смарт картасын пайдаланған. Нұрсұлтан Нұрсейіт, Айбек Қалымов, жаңалық қызметі.